Елордадағы ана мен бала ғылыми орталығы медициналық қызметті халықаралық деңгейде көрсететін орталық болып танылды. Осылайша орталық GCI халықаралық ұйымының аккредитациясын алған 400 медицина мекемесінің қатарына еніп отыр. Бүгін орталықта халықаралық сертификат орналастырылған арнайы іргетастың салтанатты ашылуы болды. Шараға премьер-министрдің орынбасары Ербол Орынбаев пен денсаулық сақтау министрі Салидат Қайырбекова қатысып, орталық қызметкерлерін жеткен жетістігімен құттықтады. Еліміздегі медициналық туризмді дамытуға септігін тигізетін мұндай аккредитациядан медициналық холдингке қарасты басқа да клиникалар өтеді деп күтілуде. Бүгін тарихи сәт, себебі Қазақстанда алғаш рет осы орталық халықаралық аккредитациядан өтті. Ол дегеніміз ғылыми орталық әлемдік талаптарға сай. Бұл оңай келген жетістік емес. Ана мен бала орталығы оған дайындықты 3 жыл бұрын бастады. Міне бүгін сол жұмысты сәтті қорытындылады.